Ауыл шаруашылық министрлігінің мәлімдеуінше Ақмол облысының латифундисынан 1,7 миллион гектар жер тартып алынған. Енді ол жерде 45 шаруа қожайыны егін егіп, кәсібін айналдырып жатыр. Ал миллиондаған гектар жерді басып алып, түк пайдаға жаратпай жатқандарға салынатын салық өсетін болады. Министрлік пайдаланылмай жатқан жерлерге салықты 20 есеге арттырамыз деп отыр. Если землю не используешь, проводится проверка. Құзырлы органдар жүргізетін тексеру барысында пайдаланылмай жатқан жерлер болса, ондай жерлерге салынатын салық 10 есеге өсті. Енді біз бұл салық түрін 20 есеге арттыруды көздеп отырмыз. Тіпті игерусіз жатқан жерлерге салықты 50 есеге дейін өсіру туралы ұсыныстар да болды. Осылайша пайдаланусыз жатқан жерлерге шарықтаған салық төленгенше одан бас тартатын болады. Егер салық 20 есеге өссе, 1 гектар жерге 15-20 мың теңге төлейді. Шындап келгенде қазақтың байтақ жерінде игерусі жатқан жерлер көп. Кезінде заңды белден басып, миллиондаған гектар жерді меншігіне түсіріп алған латифундистарға не қыруар қаржысын шығарып салық төлеуге тура келеді, немесе пайдаланусыз тұрған жерлер қайтарылып алынып, қолынан шаруа келетін азаматтарға мүмкіндік беріледі. Себебі ауыл халқы жер анадан қоректенеді, егін салат, малын өсіреді, бау бақшасын гүлдендіреді. Дегенмен ірі шаруа қожалықтары салықты өсіруге қарсылық білдіріп отыр. Мына Роман Васильевич осы салық мәселесі жөнінен елді дүрліктірмей, сол баяғы ескі заңмен жұмыс жасай берейікші. Мынау Қасым Жомарт Кемелұлы өткенде 3 жылға жамаратория жариялады. Тексермеу туралы шағын бизнесті шаруаларды. Біз енді мен өткенде мынау министерство экономиканың жаңа басшы жігіттерінен сұрадым. Бүт Қазақстан бойынша 42 миллиард теңге екен біздің салық. Біз енді мынау көрші мына кішкентай Моңғолиядан бір үлгі алайықшы. Осы фермерлердің бәрін шырылдатпай, олардың бір байып шығып баратқан жағдайы жоқ. Сол 42 миллиард біздің триллиондаған жағы бюджетімізге қарағанда түкке тұрмайтын нәрсе ғой былайша айтқанда. Министр Сапархан Омаров шаруаларды салық саясатына қатысты жұмыс тобының талқылауына қатысуға шақырды. Премьердің бірінші орынбасары Смайловтың бастауымен жұмыс тобы құрылған, сол жерде талқылау қазір жүргізіліп жатыр. Ол талқылаудың ең негізгі мақсаты мынау ауыл шаруашылығында соның ішінде сіз айтқандай жаңа кіші қожалықтардағы салық салу мәселесін оңайлату. Сондықтан ол жұмыс тобына бәріңіз де қатыссаңыздар болады. Алқа мәжілісінде мал шаруашылығына қатысты да мәселе қозғалды. Ауыл шаруашылық министрлігі тірідей қара малды экспорттауға тыйым салғанды. Себебі сыртқа тым көп мал тірідей кетіп жатыр. Өткен жылы экспортқа 156 мың бас ірі қара мал шығарылған. Оның 78% көрші өзбек еліне экспортталған. Шикізат тым арзанға кетіп жатыр дейді министрлік өкілдері. Ал шаруаларға малын сойып сатқаннан гөрі тірідей сатқан тиімдірек болып тұр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.